отбасы жайлы біз неке қиғанда айтатынбыз. Неке қиған кезде мына жастар үйленген кезде жастар осы құндылықтардың бірі бақыт деген не десе, рас қой, қазір біз адамдарға байланып қалдық. Талайымыз ішімізде тола түтін жатса да, сыртқа бүтін жаңағы қампиған бір көрсету үшін өмір сүріп жатқан сияқтымыз. Көп адамдар, көбіміз кейбір кездері өзіміздің жағдайымызды жаңағы ішіміздегі болып жатқан астан кестеңді жасырып сыртқа бақытты көрінгіміз келеді. Бірақ көп адамдардың бұрынғы қазақтың айтқан сырты бүтін, іші түтін деген нәрселер болып жатыр қазір. Сол нәрселердің себептерінің бірі осы. Біз неке қиғанда айтатынбыз, жастарға бір бөлме беріледі арналып. Сол жерден сіздің отбасыңыз, сол сіздің отаныңыз, сол жер сіздің әкімшілігіңіз, осы бөлме. Сіздің басыңызға, отбасыңыздағы болып жатқан кекілшіңдер, бүкіл нәрселер сол бір бөлменің ішінде шешілуі керек. Одан сыртқа шықпау керек. Өйткені одан сыртқа шықты ма, екеуің шығарған жаңағы проблема, оны екеуіңнен басқа ешкім шеше алмайды, артық ешкім шеше алмайды. Өйткені бұл тірліктің басынан аяқ екеуің жүрсің ғой, жаңағы жастарда мысалы. Екеуіңізден артық ешкім оны шеше алмайды. Ал егер сыртқа шығатын болса не болады? Енді проблема сол кезде басталады. Осы көбінесе бізде осы отбасыдағы адамдар, жаңағы ер адам мысалы үшін әйелінің жаңағы бір кемшіліктерін, болмаса арасындағы болған жағдайды, әйел адам өзінің күйеуін жамандап біреулерге іштегі сырды, мына отанының сырын, секретін сыртқа ашасыз ғой, болды, ол отбасыдан бақыт аша бастайды. Тыныштық кетеді. Қараңыз, жүрегіңде тыныштық кетеді. Өйткені сіз үйіңіздегі кемшілікті басқа жаққа айттыңыз ғой. Сенің ішіңе сыймаған сырың біреудің ішіне ешқашан сыймайды. Бізде қазір әдет бар ғой, адамдар көбіміз қолымыз бос болады да отырамыз да, әйтеуір бір жаңалық айту керек, адамдарды бір жаңағы таңғалдыру керек. Сонымен қазір еркектер де өсек айтады, қазір отырады да ананы айтады, мынаны айтады, қайтып келгенді айтады, екі рет келгенді айтады, бір барып екінші рет қайтып кеткенді айтады, әйтеуір ше. Рас қой, бұл көңілге тиіп қалмасын, рас айттым. Бұл көрген нәрселерді айтып жатырық та, бұл ренжісек те факт бар нәрсе. Сол отбасының құндылықтарының ең үлкені, керек десеңіз қараңыз, мен мысалы келіншегіммен өзімнің арамда бір келіспеушілік болып қалды деп ойлаймын. Мен алысқа кетпей ақ өзімнің ағайынымның арасында осы дауды егер шығаратын болсаң, жаңағы өзіңнің ішіңдегі сырыңды, ағайынның ішінде осы сөзді жаятын болсаң, ағайынның арасы ыдырай береді. Өйткені ағайынның ішінде жаңағы сенің бауырың өзінің әйеліне айтады, ойбой мынандай болыпты деп, ол әйел шатасың ба оны естіп алғаннан кейін? Ол ары қарай кетеді, сөйтіп ол қайттан жаңағы мен келіншегімнің құлағына жетеді, үлкен өсек болып. Сөйтіп не істейді? Өзіңнің әйеліңе өзіңнің бауырларыңды жығып бересің. Сөйтеді да ол, міне сенің бауырларың не жайнақтан осы ма, біздің отбасымызды деп, не болмаса үйіңе келіп тірлігіңе араласпақшы болады. Рас, бұрындары қазір көп айтып жатырмыз, бұрынғы қарияларды сағындық қой. Мен қазір қарияларды жамандайын деп жатқан жоқпын, бұрынғы қарияларды мақтағым келіп жатыр. Бұрын өзім көрген, жас күнімізде сондай қарияларды көрген, ана ешекпен жүрсе де қаладан, анау ауылдан шыққан әкімдер, депутаттар келеді ғой ауылға. Сол кезде жаңағы қариялар, бергелей кім баласысың? Оларға ана джиппен келе ма, ол костюм шалбармен келе ма, оларға бәрібір да. Өйткені олар өздерінің жаңағы достоинствосын білген де олар. Өздерінің орнын білген де олар ше. Сөйтеді да, бергелі кім баласысың? Олар үшін мынау депутаттың ба әкім ба қызық емес, ол бала да олар үшін. Олар оны білген. Қазір шынымен кейбір қарияларға жаңағы арқа сүйейін деп жатсаң, жап жас бала депутат болып келсе соны мақтай жөнеледі да. Бір әкім келіп қалса соны мақтай жөнеледі. Қайсысының абыройы басымырақ екенін түсінбей қаласың, қайсысы жаңағы ел үшін мысалы қайсысы пайдалырақ екенін білмей қаласың да.
отырады да жас баланы мақтайды отыр. Ойбай, сен болмағанда не болар еді? Кеткеннен кейін оны жамандайды қайтадан одан кейін оны отырып алды. Бұрынғы қариялар 90-шы жылдарда, сол 91, 92, 93 сол жылдарда өзіміз 10 жасымызда жауыз шарға баратынбыз. Қариялардың қасында мен біраз жүріп көрген. Жас бала едік, 10 жасар баламыз ол кезде 89-90-шы жылдар. Ораз ұстадық, сөйтіп бізді жаңағы тарауихқа баратынбыз, қариялардың қасына өсіп қойды. Мен сол кезде ауылдың қарияларымен мықты достығым. Мен еркелетіп қасында алып жүретін. Өйткен кішкентай балдардан біз үш ақ бала едік та. Менен 3 жас үлкен бір жігіт бар, 4 жас үлкен бір жігіт, үшеуміз жүретінбіз. Сол қариялардың жанында жүріп көрген олардың сөздерін, зілдерін. Сол кезде қариялар жаңағы ауылда бір нәрсе болса, тіке айта алатын қариялар еді та. Қазір бар шығар, бар шығар ондай қариялар өте аз. Қазір киіміңе қарап, көлігіңе қарап сөйлейді. Басын істесін істемесін бәрі бір жерге бір қалың киіммен барсаң болды сені мақтай береді ғой. Сондай болып қалған да. Сен емес қазір елдің ішінде абыройлы. Сенің киімің, ақшаң, көлігің абыройлы болып тұр. Атағың абыройлы заман ғой қазір. Атақ абыройлы заманда өмір сүріп жатырмыз қазір. Сол қариялар, сол қариялар. Отбасының ауылда, сол кезде көрген бір үйде бір келінмен күйеу ұрсып қалса осы қариялар барып, не сендерге, не жетпей жатыр сендерге? Отыра сендер, ұрсып екеуін жөндеп кететін да? Не? Қазір, шынымен, араласу қиын болып қалды. Бір үйге барып, араласпақшы болып тұрсаң, күйеуінің өзі сен нең бар, өзіміз шешіп аламыз, бірақ өзің шешіп алатын болсаң, бақырып көшеге естіртпейтінен ғой оны. Барып араласайын десең, нең бар сенің араласып деп, қазір соншалықты жаңағы олардың арасына есі кеткен адам түседі деп қалды. Сондай заманға жеттік та. Бірақ арты не болып жатыр? Үлкен даулар шығып, жаңағы араласқандар да жексұрын болып кетіп жатыр. Сөз созған шығар, қорытындылай келгенде айтатыным, үйдің бақыт деген сол қажеке. Үйіңіздегі болып жатқан нәрселер өзің шешсең. Және проблемаңды тек Аллаға айтып үйренсең де, шағымыңды, мына әйелдер күйеуін көп шағымданады әйелдер күйеулеріне да. Оны маған шағымданып айта бергенде мен сенің күйеуіңді жөндей алмаймын ба? Құдайдың өзіңе берген күйеу сенде лайық болған шығарсың соған. Енді егер күйеуің сен жайлы айтса, оған да жайың ашып кетеді. Еркектер де әйел жайлы айтса, оған да жайың ашып кетеді. Айналып келген кезінде әркім өз теңін тауып тұрмыз ғой. Тең-теңмен, тезек қабымен деп жүреді ғой. Өзің таңдап тидің ба? Енді оны маған айтқанда мен оны барып жөндей алмаймын оны. Басын кесе айтып бір жерін турлап жөндей алмаймын. Оны Құдайға шағымдан, осы бізге шағымымызды Құдайға айтып үйренсек әдемі болады деп ойлаймын қажеке. Алла разы болсын.